Orta asırlarda örkeniyet ordası bolgan Sultan Rabat kalaşığının ornun jeke kasipkerge jalga bergeni üçün endi Türkistan oblasının akимдиги сотта жооп береди. Өткөн өңірдегі тарихи мәдени мұраны қорғау, қалпына келтіру және пайдалану мекемесі сотқа талап арыз түрген. Олай болуына ескі қалашық орнының аяусыз тоналып топырағына дейін саудаға түсуі себеп. Мәселенің мән-жайына Мақсұт Жарылқасынұлы үңіліп көрген болатын. Қазылған жердің өзінен мына сияқты мына 8-7 ғасырлардың жәдігерлері шығып жатыр. Бір кездегі биік тарихи төбешік болған Сұлтан Рабат қалашығының орнында бүгінде қалған жұрнақ осы. Әр жерде адам сүйектерімен бірге шашылып жатыр. Бадам өзенінің бойына қоныстанған көне шаһардың цитаделі сақталғанымен шаһристанның орны қазылып кеткен, қайта қалпына келтіру мүмкін емес. Уникальный қайталанбас ескерткіш көз алдымызда құрып бара жатыр. Бұл бірінші вандализм. Екінші бұл әкімдіктің теле сауатсыздығы өзінің білмеуі. Бұл жерде атабамыздың сүйектері бар, құмыралар сынығы жатыр, ана қазып жатқан жерден. Әлі зерттеліп біткен жоқ қой. Адам сүйегі шыққаннан кейін тоқтату керек қой. Тарихи орынның карьерге айналғанына 20 жылға жуықтады. Содан бері жерді сатып алған кәсіпкер тарихи орынды аяусыз қазып жатқан көрінеді. Өздеріне керегін шикізат ретінде пайдаланады. Артылғанын топырақ күйінде жұртқа саудалайды. Бұл мәселеден аудан әкімдігі де хабардар. Бірақ барлығы басында заңды берілгендіктен қолдан келер қайран жоқ деп отыр. Сот жүнде шешіледі ол. Онда облыста берілген жаңа өздерінің қаулысы күшін жою керек басқарма. Сөйтіп жаңа бір жақты жаңа мекемені шығару керек, оған басқа жер тауып беру керек. Ол мекемеде тоқтап қалмау керек қой. Мәселе ұшыққан соң тарихи мәдени мұраны қорғау, қалпына келтіру және пайдалану мекемесі облыс әкімдігін сотқа берген. Онда қалаумағын толықтай мемлекет меншігіне қайтару туралы көрсеткен. Жалпы берілген аумақ 4 гектарды құрайды. Ол 4 гектардың бәрі де осы қаланың аумағы. Ал енді ол мемлекет меншігіне қайтарылғаннан кейін бұл аумақ алдағы уақытта ешқандай пайдалануға берілмейді. Талап арыз берілгенімен сот әлі іс қарауды бастаған жоқ. Егер жауапкерлердің кінәсі дәлелденсе, тарихи құндылықты аяқ асты еткендер ірі көлемде айыппұл арқалайды. Немесе 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бірақ оның ешбірі жоғалған тарихты қайта қалпына келтіре алмасы анық. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен бизнес арнасы, Түркістан облысы.